ән мен күй демекші, енді біздің көрермендерімізге қандай саз сәлем жолдағың келеді? Ән тыңдағымыз келіп тұр тағы да. Енді көрермендердің құрметіне елдің есінде қалған сонау бір кездегі бірінші дайында шыққан «Жасқанбадың» деген әнді қайтадан жаңартып шығарғам. Сол әнді енді елдің есіне, елдің құрметіне, сіздердің құрметтеріңізге ұсынамын. Дәл осылай әндерің әуелей берсін, әрқашанда шығармашылық табыс тілеймін саған. Жаңа да өзіңнің терминде айтылып жатқандай армансыз адам болмайды ғой. Ендеше сенің алдағы күндерде тағы қандай армандарың бар, ойға алған тағы қандай жоба жоспарларың бар, сол жайлы тоқталсаң. Енді дұрыс айтасың, енді армансыз адам болмайды. Менің енді арманым көп, алдағы жоспарым, жобам бір үлкен бір елге жұртқа бір жақсы бір кеш сыйлау. Өнерден есеп беру кешін сыйлау. Енді осыған дайындалып жатырмын. Үлкен ең басты жоспарым, жобам осы. Енді қалғанын арман көп қой, енді қалғанын келер күннің еншісіне қалдырды. Бізде сол сәриқалы кешке асығамыз. Қажымұрат, қайда жүрсең де әнші үшін алып айтқанда ең маңызды дауыс қой. Дауысың қарлықпасын. Қайда жүрсең де өрісің кең болсын. Сосын туған жеріңді, туған еліңді ұмытпа. Жарайды. Рахмет әңгімеңе. Рахмет. Жұлдыз сәттің бүгінгі берілімі осымен тамам.